Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірттік. Биылғы оқу жылынан бастап облысымызда өлкетану пәні енгізіледі. Аталмыш оқулықтың білім бағдарламасына қосылуына ұйытқы болған елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы. Балалар ойын алаңында жерге 72 пышақ қадап, тұрғындардың зәресін ұшырған күдікті құрықталды. Бейнебақылау камераларындағы жазбаларды ұзақ уақыт зерттеген полиция қызметкерлері пышақтарды топыраққа қадап жатқан егде жастағы әйел адамды анықтаған. Жеке бизнесі жүргізу үшін темір торда кедергі емес. АК-159-20 түзеу мекемесінде жазасын өтеуші шеберханасын ашты. Биылғы оқу жылынан бастап облысымызда өлкетану пәні енгізіледі. Интеграцияланған жаңа оқулықта 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушылары оқитын болады. Аталмыш кітаптың білім бағдарламасына қосылуына ұйытқы болған елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы. Жаңа кітапты 5-6-7 сынып оқушылары қазақ және орыс тілдерінде оқитын болады. Оқу құралында 4 пән енгізілген. Олар Қазақстан тарихы, қазақ әдебиеті, музыка және география. Онда Қарағанды облысындағы аудандардың тарихы туралы деректер қамтылған. 20 сағаттық бағдарламада бала өз бетінше ізденуге бейімделеді. Құрастырушы алты автордың айтуынша, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің тапсырмасы бойынша дайындалған кітап баланы патриоттыққа тәрбиелейді. Қазақстан тарихы, қазақ әдебиеті, музыка, география пәні болады. Бұл Қазақстан тарихында тарихи бағыттағы тақырыптарды оқыса, ал музыка пәнінде біздің анау күйшілік өнер, әншілік өнер жайында біледі. Мысалы, Тоқаш Оманұлын бірі білсе, бірі білмейді, бала болса Тоқаш Оманұлын. Өлкеміздегі ұмыт болып бара жатқан дүниелердің бәрін жаңартып, балалардың жас ерекшелігін ескере отырып жеткізу болды мақсатымыз. Сонымен қатар жаңа оқулықта облыста дүниеге келген танымал тұлғалар жайлы да ақпарат бар. Бұл бақытта аймағымызда сала бойынша жүйелі жоспар жасалып, ауқымды жұмыстар қолға алынып отыр. Бұл туралы Қарағанды облысы білім басқармасының басшысы Есенғазы Нұртілеуұлы айтып берді. Бұдан бөлек оқушыларға кітапты тарату мәселесі де шешілген көрінеді. Жаңа форматпен шығарды. Сондықтан бұл оқулықтың өзінің ішкі дүниесі ашылып жатыр. Жаңағы балалар зерттеу өткізеді. Өзінің туған өлкесіне зерттеу өткізіп, су атауын алсақ та, бір ауылдың атауын алсақ та, неге ол атау осылай берілген деп. Сондықтан бізге сол қызығушылық, жаңағы баланың қызығушылығын ояту қаржы қарастырылған. 5-ші, 6-ші, 7-ші класс оқушыларына бәріне осы оқулық тегін жеткізіледі. Жаңа оқулық пен ата-аналарды танысып үлгерген көрінеді. Айтуынша, кітап балаларына өз өнерінің тарихы мен археологиясы және бірегей орындары жайлы сыр шертеді. Сондай-ақ мұқабасы мен қалыңдығы ішіндегі тапсырмалары да өте ыңғайлы, дейді ата-ана. Тарихи ескерткішті орындар мен Ұлытау, Қарқаралы біздің қандай-қандай жерлерде мәдени орталықтар бар екенін, мына нелердің саяхатқа шығуына арқау болады деп ойлаймын. Көркем және өте не ауыр емес аңыз әңгімелермен келтірілген. Бұдан басқа әр бала өзін экскурсия жетекшісі ретінде сезініп, қаламыздың көрікті жерлерін зерттеуге мүмкіндік алады. Мамандардың айтуынша, жаңа кітап басқа сабақтарды игеруге де өз септігін тигізбек. Облыс бойынша 58427 дана басып шығарылмақ. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балалар ойын алаңында жерге 72 пышақ қадап, тұрғындардың зәресін ұшырған күдікті құрықталды. Бейнебақылау камераларындағы жазбаларды ұзақ уақыт зерттеген полиция қызметкерлері өзімен бірге әкелген пышақтарды топыраққа қадап жатқан егде жастағы әйел адамды анықтаған. Ұсталған 68 жастағы қала тұрғыны өз кінәсін мойындады. Зейнеткердің сөзінше, шай бойы аяғы ауырып қоймаған соң, дертін дәстүрлемес медицина бойынша емдеуді шешкен. Ал ол тәсілді қария журналдардың бірінен тауып оқығандығын айтады. Рәсімді іске асыру үшін қолданылмаған пышақтарды қаламыздағы түрлі сауда нүктелерінен сатып алған. Қарияның бұл қылығын тәртіп сақшылары шағын бұзақылық деп бағалады. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлері мен азаматшаға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 434-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес хаттама толтырылды.
Бұл бап бойынша азаматшаға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл немесе 10 тәулікке дейінгі әкімшілік қамауға алу туралы бұлтартпау шарасы қолданылуы мүмкін. Еске сала кетсек, түсі мен өлшемдері бірдей бұл пышақтарды қала тұрғыны балалар ойын алаңынан жерге тығылған күйінде тапқан болатын. Аталмыш факт көпшіліктің қызу талқылауын тудырды. Бейне жазба ғаламтор беттерінде пайда болғаннан кейін тіпті бұны секталық рәсімде болжам жасаушылар да болды. Жезқазған Сәтбаев бағытындағы тас жолда жантүршігерлік жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан екі адам қаза тауып, тағы екеуі түрлі деңгейлі жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Алдын ала болжам бойынша, Kia Rio маркалы көліктің 36 жастағы жүргізушісі жолдың қарсы бетіне шығып, Toyota Land Cruiser Prado-мен соқтығысқан. Бұдан кейін үшінші көлікке жанама соғылған. Апат салдарынан 36 жастағы әйел мен оның 9 жастағы баласы көз жұмды. Жол көлік оқиғасы барысында Kia Rio автокөлігінің екі жолаушысы алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында қаза болса, Toyota Land Cruiser Prado автокөлігінің жүргізушісі және Kia Rio автокөлігінің тағы бір жолаушысы әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Бүгінгі таңда аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына дейін сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып, тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал бүгін 10-шы тамыз күні Қарағанды Балқаш жолында да жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан 6 адам оқиға орнында жан тәсілім етті. Алдын ала болжам бойынша бұл жолы да Lexus маркалы көліктің 30 жастағы жүргізушісі қарсы бетке шығып, Nissan жүк көлігімен бетпе-бет соқтығысқан. Жол көлік оқиғасының салдарынан Lexus автокөлігінің жүргізушісі және оның 3 жолаушысы, сондай-ақ Nissan жүк автокөлігінің жүргізушісі мен бір жолаушысы алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында қаза болса, Nissan жүк автокөлігінің екі жолаушысы әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды, тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Шаһарымызда жаңа педиатрия орталығы ашылды. 6 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге арналған емдеу бөлімі нөмір 3-ші емханада орналасқан. Мұнда қаламыздың кішкентай тұрғындары үшін медициналық қызметтердің толық спектрі ұсынылады және аналарға кеңес беру түсіндірме жұмыстары да жүргізілетін көрінеді. Емдеу бөліміндегі түрлі түсті қабырғалар мен жарқын түсті жиһаздар бірден көздің жауын алады. Әртүрлі орындықтар мен үстелдер, сәнді жапсырмалар, мұның бәрі емделуге келген кішкентай тұрғындардың көңіл күйін көтеру мақсатында арнайы жасалған. Тіпті балаларға арналған орталық соңғы үлгідегі құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Бұл орталықтың ашылу мақсаты балаларға көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын жақсарту болып табылады. Әр бір балаға медициналық қызметті арнайы педиатр маман көрсетуі тиіс, сол себепті біз емханадан педиатрия орталығын аштық. Бұл орталықта 6 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге медициналық көмек көрсетілетін болады. Айта кету керек, емдеу бөлімі соңғы үлгідегі құрал жабдықтармен жабдықталған. Сонымен қатар дәрігерлер де жоғары білімді әрі тәжірибелі мамандар. Жаңа орталық ата-аналарға да ұнаған көрінеді. Әсіресе оларға емдеу орталығына жасалған заманауи жөндеу жұмыстары ерекше ұнаған екен. Біз бұл емхананың қызметін пайдаланып жүргенімізге 7 жылдай уақыт болды. Бүгін міне балаларға арналған жаңа педиатрия орталығы ашылып жатыр. Өте қатты ұнады, жалпы бұл емхананың қызмет көрсету сапасы ұнайды. Емдеу орталығының мамандары медициналық қызмет көрсетудің жаңа стандарттарын үйренген қызметкерлер екен. Орталықтың әрбір педиатры балаларға тиісінше сапалы қызмет көрсететін болады. Осы бөлімнің ашылғанына орай жалпы практика дәрігерлерінің жұмысы жеңілдейтін болады. Атап өту керек, бұл орталық 2 айдың ішінде ашылған болатын. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жеке бизнесті жүргізу үшін темір торда кедергі емес. АК-159-20 түзеу мекемесінде жазасын өтеуші шеберханасын ашты. Баспа өнімдерін шығаратын кәсіпорынның иесі Сестриватовский Эдуард. Ісін бастау үшін қажетті құрал жабдық алуға жазасын өтеуші 500 мың теңгесін жұмсаған. Бүгінгі таңда темір тордың ар жағында отырып, кәсіптерін дөңгелетіп жатқандарда аз емес. Солардың бірі Эдуард Валерьевич. Ол ашқан баспаханада бүлдіршіндерге арналған сурет дәптерлер және балалардың өздері бояйтын түрлі суреттер дайындалып шығарылады. Барлық өнімдердің түп нұсқасындағы суреттерді Эдуард мырза өз салатын көрінеді.
Жеке кәсіп ашу туралы ой оған 5 ай бұрын келген екен. Қазіргі уақытта бұл баспаханада бір адам ғана қызмет етуде. Бірақ кәсіпорын иесі алдағы уақытта жұмыскерлердің санын 5 адамға дейін жеткіземін деп отыр. От государства помощь оказывалась, во-первых, консультационная. Маған мемлекет тарапынан түсіндірме түрінде және құжаттарымды дайындау жағынан көмек көрсетілді. Жеке кәсіпті ашу туралы идея 5 ай бұрын пайда болды. Қазір міне өз ойымды жүзеге асырдым. Жұмысымызды бастап кеттік. Қазіргі таңда 21 түрлі қағаз өнімдерін дайындаймыз. Ашылғанымызға аз уақыт болса да, қазірдің өзінде тапсырыс түсіп жатыр. Мүмкіндік беріп жатқан осы түзеу мекемесінің басшылығына бизнес ашуға көмектескені үшін алғыс айтамын. Сотталушыға түзеу мекемесінің аумағында жеке шеберхан ашуға кәсіпкерлер палатасының өкілдері мен аталған түзеу мекемесінің қызметкерлері қол ұшын созған екен. Мамандар жазасын өтеушіге құжаттар дайындау жағынан сондай-ақ түрме аумағынан арнайы ғимарат беріп көмектескен екен. Енді өздеріңіз көргендей мекеме аумағында сотталған Сестровацкий Эдуард Валерьевич өз жеке кәсіпкерлігін ашып отыр. Бұл жеке кәсіпкерлікті ашу кезінде мекеме әкімшілігін тараптарынан көптеген қолдау көрсетілді. Сонымен қатар осы өзің жеке құрамында қазір екі сотталған жұмыс атқаруда. Нақты тоқтасақ, бұл әртүрлі жастағы балаларға арналған сурет салу альбомы, сызу альбомы, азбука, бояу сияқты сондай өнімдермен айналысады. Осужденному данному вот предпринимателю уже. Біздің тарапымыздан бұл азаматқа түсіндірме түрінде көмек көрсетілді. Сонымен қатар алдағы уақытта да біз сотталушымен жұмыс істейтін боламыз. Сонымен қатар оның тауар өнімдерін сатылымға шығару жағынан да көмек қолын созамыз. Негізінде біз жазасын өтеушілермен жылына екі мәрте кездесу өткізіп, оларға жеке кәсіпті қалай дұрыс бастау керектігін түсіндіріп отырамыз. АК 159-да 20 түзеу мекемесіндегі баспаханада қазірдің өзінде 21 түрлі қағаз өнімдері дайындалатын көрінеді. Сондай-ақ ертең Шахтинск қаласында өтетін жәрменкеде жазасын өтеуші Эдуард алғаш рет өз жасаған тауарларды сатылымға шығарады. Атап өту керек, өнімдердің орташа бағасы 500 теңгеден 1500 теңгеге дейін жетеді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда облыстық арай 2018 спартакиадасы өз жалауын көтерді. 13-ші мәрте ұйымдастырылған дәстүрлі спорт додасында аймағымыздың 9 қаласынан жиналған 700-ден астам үміткер бақ сынасатын болады. Айта кету керек, биылғы жарыс елордасы Астана қаласын 20 жылдық мерейтойына орайластырылған. Күннің ыстығына қарамастан алаңға жиналған спортшылардың көңіл күйлері көтеріңкі, әрқайсысы жеңіс тұғырынан көрінсем деген үмітте. Жарыстың ашылуы мектеп оқушыларының акробатикалық билерімен және жауынгерлік әдіс қимылдар көрсетілген сахналық қойылыммен басталды. Дәстүрлі спорт додасына осымен 10-ші мәрте қатысып жүргендердің бірі Клара Әбдішева. Клара Приозерск қаласының намысын қорғауға келген. Ол бұқаралық спорттың түрі волейболға қатысады. Осы уақытқа дейін жеткен жетістіктеріміз де аз емес, дейді үміткер. Осы арай спартакиадасы бізге өте жақсы, пайдалы, денсаулық, салауатты өмір салтын ұстануға көп үлесін қосады. Арнайы дайындықпен келеміз спартакиадаға, арнайы құрылған командамыз бар. Жақсы жетістіктер бізде жиі болып тұрады негізі спартакиада бойынша. Үлкен үмітіміз бар, жеңістен көрінеміз деген сәттілік тілеймін барлық командаға. Облыс қалалар арасындағы мықты команданы анықтауға бағытталған шара екі күн ішінде өз жеңімпаздарын анықтайтын болады. Қатысушылар спорттың 12 түрі бойынша жарысады. Спартакиада бағдарламасына волейбол, шағын футбол, үстел теннисі, жеңіл атлетика, шахмат, шашки және армрестлинг те бар. Бұдан бөлек 9 құмалақ, асық ату, қазақ күресі бойынша да бақ сынасатын болады. Шараны өткізудегі негізгі мақсат тұрғындарды бұқаралық спортқа икемдеп, олардың құлшыныстарын арттыру. Облысымыздың қалаларында дене шынықтыру және спорт саласында жүргізілетін жұмыстарды белсендіру, сол жерде өткізіліп жатқан жұмыстардың сапасына көңіл бөлу, әрине салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Аталмыш спартакиада тарихы 2006 жылдан бастау алған, бұған дейін облысымыздағы түрлі қалаларда өткізіліп келе жатқан жарысқа қатысушылар саны да арта түскен. Биылғы шара осымен 13-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Жарыстың нәтижесі бойынша барлық қатысушылар дене шынықтыру және спорт бөлімінің медальдарымен, грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады.
Ажырқын Сесен Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты қайын апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.